Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Астана өңірлік қолбасшылығына 15 жыл, кеншілер күнімен қарайласып келген әскерилердің мерекесі де жоғары дәрежеде аталып өтті. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа өрт сөндірушілерге су жаңа техниканың кілтін табыстады. Автокөліктен бөлек шенеуніктер бюджеттен бөлінген қаражатқа 7 гидравликалық авариялық құтқару құрал жабдықтарында сатып алған көрінеді. Қаламызда алғаш рет отбасылық үлгідегі балалар үйі ашылды. Айта кетейік, бүгінгі таңда мұндай мекемелер Пришахтинск пен Майқұдықта ғана бар. Астана өңірлік қолбасшылығына 15 жыл. Кеншілер күнімен қарайласып келген әскерилердің мерекесі де жоғары дәрежеде аталып өтілді. Станиславский атындағы облыстық драма театрда өткен салтанатты шарада бірқатар әскери қызметкерлерге алғы жарияланып, мемлекеттік наградалармен марапатталды. Ел қорғандарының 15 жылдық мерейтойына облыс әкімі Ерлан Қошанов арнайы қатысты. Отан қорғау ол жер бетіндегі ең абыройлы, ең жауапты мамандықтардың бірі саналады. 2002 жылы құрылған Астана өңірлік қолбасшылығы да ел қорғау жолында аянбай тер төгіп келе жатқан үздік құрылымдардың бірі. Мерейтой қарсаңында ерекше марапатқа ие болғандардың бірі 31-де 775 әскери бөлімінің командирі Маралов Жеңіс болды. Өзінің 24 жылын әскери қызметке берген ол адал еңбегі үшін ерекше марапатқа да ие болды. Әскери қызметті 24 жыл атқарып жатқан әскери Видимо, что мы на уровне полбашлыга мирам вотер, без мыки планштамыз, сон бермиз марпатта вотермиз, 15 шалда без на уровне полбашымыз, куп даунгел деньги житте, араж куп учин жатта уларда бут киздек, куп тайнихта курсетап, без на аскирде тих кана уздугорнарга бермиз житти жатармиз. Қазақстан қарулы күштері Орталық Азиядағы ең күшті қорғаныс құрылымдарының қатарына кіреді. Соңғы үлгідегі қару жарақ және кәсіби мамандармен жыл сайын толығып келе жатқан Астана өңірлік қолбасшылығы 15 жыл ішінде бірнеше халықаралық жаттығуларға қатысып үздік нәтижелер көрсеткен. Құрылымның салтанатты шарасына арнайы қатысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов та әскерлерді мерейтойымен құттықтап, тастай қорғаныстың одан әрі берік бола түсуін тіледі. Елбасы айтқандай, армия біздің егеменді мемлекетіміздің берік қалқаны. Шебі бүтін, шегарасы берік, киелі қазақ жерін қорғау, тек қасиетті борыш қана емес, зор мәртебе. Бұл елбасының сөзі. Сондықтан сіздердің қызметтеріңіз ел тәуелсіздігінің, әр отбасының тыныштығы мен алаңсыздығының кепілі. Сондай-ақ мереке қарсаңда жылдар бойы әскери антына адал болған қызметкерлерге жоғарғы шен беріліп, құзыреттері өсірілді. Салтанат шараның ресми бөлігінен соң жергілікті өнер топтары әскерлерге арнап шағын бағдарлама ұсынды. Жанайдар Майкен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа өрт сөндірушілерге арнайы техникалардың кілтін табыстады. Автокөліктен бөлек шенеуніктер бюджеттен бөлінген қаражатқа 7 гидравликалық авариялық құтқару құрал жабдықтары да сатып алған көрінеді. Төтенше жағдайлар департаменті осылайша Конституция күнін атап өтті. Арнайы өрт сөндіретін техниканы бюджеттен бөлінген қаражатқа сатып алған. Көліктер Теміртау, Жезқазған және Ақтоғай ауданындағы өрт сөндіру орталықтарында қызмет жасайды. Көліктермен қатар төтеншеліктерге 7 комплект гидравликалық құралдар табысталды. Себебі мұның барлығы өрт сөндірушінің жұмысына ауадай қажет. Облыстық бюджеттен төтенше жағдайлар департаментіне жалпы техника мен басқа да жабдықтар үшін 130 миллион теңге бөлінді. Біз халықты барынша төтенше жағдайлардан сақтандыру үшін осы көліктерді алдық. Арнайы мамандандырылған техникалар Беларусь елінде жасалып шыққан. Құтқарушылар шенеуніктердің сыйлықтарын тиісті дәрежеде бағалай алды. Себебі арнайы техника соңғы үлгідегі 5 АЦ квалификациясы бар. Дегенмен аймағымыздың бас құтқарушысы әлі де болса техникалық жағынан жетіспеушіліктер барын да жасырмады. Қазіргі заманда жаңадай арнайы техникалар жаңадан шығып атыр. Соған қарап отырып, бізді артта қалмай техникаларымызды ауыстырып, ескілерді жаңаға ауыстырып, сондай қызмет жасап атырмыз. Процентті есептесек, арнайы техникамызға 30% керек әлі.
Қараганды облысының әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа өз сөзінде құтқарушылар төтенше жағдайларды азайту, оның ішінде маусымдық су тасқыны, орман өрттер және басқалары бойынша аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуына зор үлес қосқанын ескеріп кетті. Себебі төтеншеліктер түрлі жағдайлардың алдын алып, апат орын алған кезде жанын аямай ел үшін еңбек етеді. Біздің тәуелсіз еліміз сан жылдар бойы бейбіт тыныш өмір салтын ұстанып келеді, бірақ өздеріңіз білесіздер, төтенше жағдайлар айтып келмейді, оған біздің ішкі құрылымдар сақадай сай болуы керек. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департамент еліміздегі үздік құрылымдардың қатарына жатады. Сіздердің қызмет өте ауыр әрі қауіпті, сондықтан ыңғайлы жұмыс жағдайын жасау мақсатында облыстық бюджеттен осы техникалар үшін арнайы қаржы бөліп отырмыз. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы қарағандылық құтқарушылар үнемі сапалы қызмет көрсететіндігін де айтып кетті. Салтанатты жиында жас офицерлерге шен беріліп, ал жақсы жұмыс істеп көзге түскендерге мадақтама қағаздар мен медальдар табысталды. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында алғаш рет сыбайлас жемқорлыққа қарсы құрылған мобильді топ елді мекендерді аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Аймағымыздағы барлық аудан қалаларды аралаған арнайы мамандардың соңғы аялдамасы Нұра ауданы болды. Іссапар барысында Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы мен мамандары аудан халқымен жүздесіп, мемлекеттік қызмет көрсету сапасымен танысып қайтты. Бұл Нұра ауданы жастарының парақорлықты жою жолында айтылған ұрандарының бірі. Жемқорлыққа қарсы мобильді топ алғашқы акцияның нүктесін қою үшін аталмыш ауданды тегін таңдап алған жоқ. Себебі соңғы 6 айдағы көрсеткіштер бойынша Нұра ауданында бірде бір жемқорлық фактісі тіркелмеген екен. Аудан азаматтарының сенімін нығайту мақсатында мемлекеттік қызметтің ашықтығын арттыру үшін әдеп кодексінің нормаларын бұзу, лауазымдық өкілеттеріне тез пайдалану фактілері бойынша халықтың ұзақтылы өтінуі мүмкіндіктері және аудандық барлық мемлекеттік органдарды істеген телефондары үздіксіз жұмыс істейді. Ол туралы ай сайын аудандық Нұра газеті арқылы аудан тұрғындарына жеткізіледі. Іссапар басын алдымен департамент басшысы Жандос Сәрсенов аудан әкімдігі аппаратымен кездесуден бастады. Отырыс барысында соңғы жарты жылдықтағы жүргізілген жұмыстар сараланып, мемлекеттік қызмет көрсету сапасындағы бірнеше маңызды қағидаттар түсіндірілді. Осындай іс-шаралар өткізу арқылы мемлекеттік және азаматтық қызметшілерді, сонымен қатар қоғамның барлық мүшелерін сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұруға шақырамыз. Елбасы өзінің соңғы жолдауында атап өткендей, сыбайлас жемқорлықпен күрес көп нәрсе. Бүкіл қоғамның белсене атсалысына байланысты. Тек осылай біз Нұра ауданында ғана емес, бүкіл Қазақстанда сыбайлас жемқорлықтан таза елді құруға мүмкіндігіміз толады. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департамент аймағымыздағы аудан қалалар бойынша сараптамалық жұмыстарды жиі жүргізіп отырады. Соңғы жарты жылдықтағы мемлекеттік қызмет көрсету сапасы мен жемқорлыққа қарсы әрекет тұрғысынан жақсы жетістіктерге жеткен Нұра ауданындағы кез келген мемлекеттік мекеме бұл бағытта қарқынды жұмыс жоспарымен ерекшелене білген. Коррупцияның алдын алу бойынша тәжірибелік ретінде семинар өткіземіз. Таныстырамыз, заң, сеобучер айтамыз, жалпы оқуды жыл бойынша жаңағыдай оқылық өткіземіз. Өзгерістер, заңға қандай өзгерістер болған соларды толықтай жыл сайын сондай жұмыстар атқарылып жатады. Жалпы әкіматта отырған жас мамандар қызметін жақсы атқарады, барлығына қанағаттарын. Сол жеке бизнес ашу үшін бірнеше рет қағаз алдым, барып справкалар алдым, меншікті мал шаруашылығын ашу үшін. Сонда қызметтер бәрі жақсы атқарды, ешқандай коррупциялық жағдай болған жоқ. Нұрабай Әлібек аудан орталығындағы белсенді жас кәсіпкерлердің бірі. Жарты жыл бұрын ғана жарнамамен безендіру саласында өз бизнесін қолға алған ол, жоспарларымды іске асыру барысында әкімдік тарапынан көп көмек болды дейді. Акимат осы көп адам акиматта жұмыс істеп жүрген, әр қайсы әр көмегін берді арқалай. Мысалы, осы өз бизнесімді ашу үшін мен білмедім, неден бастап, не қыларымды. Осында кеп көмегім сұрады. Маған айтты, осында осында барасың, осында оқулар жасайсың деп. Осыған риза болдым. Бардым, келесі күні мысалы Атамекен деген оқу болды, оқытқызды бізді.
мысалы өз басымызға жеке мысалы бір не алдық дегенде болады, мысалы бизнесті қалай жүргізу, қалай пайдалану екен, адаммен қалай жұмыс істеу керек екен. Мысалы палата предпринимателей тоже көп көмек көрсетті. Жергілікті басқарушы органдардың өкілдерімен кездесуден соң департамент мамандары халыққа қызмет көрсету орталығын ат басын бұрды. Мұнда департамент тарапынан келген маман мекеме қызметкерлеріне семинар сабақтарын өткізді. Білім білуге арналған қосымша тестілеу өтеді. Бұл жерде шекті мәні болмайды. 20 сұрақ беріледі, 20 минут уақыт беріледі тестілеуді орындауға. Сондай халыққа қызмет көрсету орталығында мобильді топтың құрамына кіретін қоғам белсенділері мен кәсіпкерлер саласындағы мамандар және аудан әкімдігі ашық есік күнін өткізді. Мұнда мемлекеттік қызмет, бизнес, басқа да қоғамдық мәселелер бойынша қабылдаулар жүргізіліп, құзыреттілік шегінде тиісті жауаптар берілді. Тестирование ваш сертификат будет действительно в течение года на все категории, указанные на второй программе и в третьей программе. Акция барысында жемқорлықтан тазаймақ бағдарламасы шеңберінде аудан әкімдігі мемлекеттік мекемелер арасында футболдан турнир ұйымдастырған, спорт бәсекесіне емхана, мектеп, құқық қорғау органдары мен ардагерлерден құралған командалары қатысты. Сондай-ақ бұл күні жергілікті белсенді жастар жемқорлықтан оңалту тақырыбындағы әртүрлі шағын плакаттарда мемлекеттік мекемелердің кіреберісіне жапсырды. Сапар соңында мобильді топ өкілдері тиісті насихат жұмыстарын жете бермейтін бірнеше ауылдарды аралап, жергілікті тұрғындармен кездесу өткізді. Ашық әңгіме түрінде өткен кездесулер барысында қызмет көрсету саласында қордаланған мәселелер ортаға салынып, шешу жолдары көрсетілді. Хотели квартиру получить. Он работает в Киеве, учитель. Но он стоял в очереди 11. Нам сказали в мае подойти. Мы в мае подошли, документы все сдали. Потом она, вот эта вот женщина, которая там работает, она говорит, подойдите в июле. Мы подошли в июле, она говорит, вы опоздали. Вроде в очереди стоял, потом сказали, что очередь прошла. Так же не бывает. Если человек в очереди стоит, значит, надо звонить же, говорит, ваша очередь подошла. Поэтому, чтобы таких сомнений не было у людей, что непрозрачно распределяется каждая квартира, тогда вы будете на приеме у руководителя аппарата. Посмотрят, докажут, покажут вам, что как на какой стадии и так далее. А когда уже квартиру построят, я думаю, будет правильно построить. Ауыл халқымен кездесуден соң кезекті сапарды қорытындылаған облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов аймақтағы жемқорлықпен күрес шараларын бір жолға қойылғандығын айтты. Біз бүгін осы Нұра ауданына жаңа аудан әкімде мемлекет қызметшілерімен түрлі мемлекеттік органдардың қызметшілерімен, оның ішінде құқық қорғау органдарының қызметшілерімен жаңа кездесу жасадық. Бүгін мысалы мына екі ауылға келіп отырмыз. Мұнда жаңағы квазимемлекеттік сектор, мұғалімдер, дәрігерлері бар, жай тұрғындар барлығы келіп, осы мәселенің бәрі бойынша мәселені көтеріп жатыр, мүмкіндігінше түсініктемелерін беріп, кейбір мәселелерді бақылауға алып отырмыз. Ертең Қарағандыға барғаннан кейін қосымша тағы зерделеп, ертең мәселені шешуге көмектесетін боламыз. Сыбайлас жемқорлықпен күрес жалғыз жауапты органдар емес, жалпы қоғам болып атсалысуымыз керек дейді елбасы. Пара беруші болмаса, пара алушы да болмайды. Соңғы жылдардағы көрсеткіштерге сүйенсек, Қазақстанда пара беремдеушілердің саны 23% азайған. Ал Нұра ауданында болған мобильді топтың бұл соңғы іссапары емес. Алдағы уақытта да департамент пен қоғам белсенділері жемқорлыққа қарсы күрес шараларын аймақ бойынша қарқынды жүргізе беретін болады. Жанайдар Мәкен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда алғаш рет отбасылық типтегі балалар үйі ашылды. Айта кету керек, мұндай мекеме қаламыздағы Пришахтинск пен Майқұдықта ғана бар. Бұл балалар үйінде бүгінде 4 бала тәрбиеленіп жатыр. Аталмыш жобаға Қарағанды қаласының әкімдігі қаржылай қолдау көрсетіп, балаларға қамқорлық танытуда. Владлена Викторовна жалғыз бастана. Ол өзінің баласы барына қарамастан қамқорлығына 4 балалар үйінің тәрбиеленушісін алды. Бүгінде 36 жастағы Владлена 7 баланың әрі анасы, әрі әкесі болып жүр. Бұл балаларды өз баламдай жақсы көрем дейді тәрбиешісі. Я думаю, сложности возникают. Өз балаңды тәрбиелегенде түрлі қиындықтар туады. Ал өзіңе таныс емес балаларда да әрине қиындықтар болады. Арқасына жеке көңіл бөліп түсіне білу керексің. Мен бәріне қолымнан келгенше махаббат сыйлап, қамқорлықтан туға тырысам. Бәрін бірдей көріп, бірдей жақсы көрем. Бұл менің балаларым.
Аталмыш жобаға ағымдағы жылдың шілде айында Қарағанды қаласының әкімдігінің жергілікті бюджет комиссиясы қажетті қаражатты қарастырып шешім қабылдаған. Осыған орай Майқұдық пен Пришахтинскте отбасылық типтегі балалар үйі ашылды. Бұл балалар үйінде кемінде 4 баладан 10 балаға дейін асырап алуға болады. Әр баланың ішіп жемі мен өмір сүруіне керекті қаражатты жергілікті әкімдік бөліп отырады. Яғни әр ай сайын әр балаға 50 мың теңге көлемінде жәрдемақы беріледі. Сонымен қатар асырап алушысына ашып айтсақ тәрбиешісіне айлық көрсеткіште өтемақы да төленеді. Бірақ әр бағдарламаның да өзіндік талаптары бар. Мұндағы басты талап бала асырап алуға ниет білдіргендердің міндетті түрде өз үйі немесе пәтері болуы тиіс дейді білім бөлімінің бас маманы. Ол кісілердің өздерінің педагогикалық білімі болу керек, және де бұлардың өздерінің жекеменшік үйлері болу керек. Себебі отбасылық үлгідегі балалар үй дегеніміз, бұл кісілер балаларды балалар үйінен өз отбасына, өз пәтеріне, өздерінің аттарындағы үйге алып бағады. Бұл ең бірінші талап болатын. Бұл балалар үйіндегі барлық балалардың түрлі өнерлері бар. Бірі гитарада ойнаса, бірі спортқа жуық. Солардың бірі Женя. Женя бұл балалар үйіне келгеніне небәрі жарты жыл ғана болған. Жасөспірім бастапқыда көпке дейін үйренсе алмай жүріпті. Алайда анасының қамқорлығы мен балалардың достығы Евгенийдің жүрегін тез жаулап алған көрінеді. Бұл бала қиын отбасынан шыққандықтан мінезі тұйықтау екен. Алайда осы балалар үйіне келген сәттен бастап түрлі үйірмелерге барып, өзінің бойындағы өнерлерін дамыта бастаған соң, Женя ашылып кез келген жанмен тез тіл табыса алатын болдым дейді. Маған бұл үй өте ұнайды, себебі мен айналамдағылардың барлығы ұйымшыл достыққа берік жандар. Жақсы адамдардың жанында өзінде тек жақсылықты қалап тұрасын. Мен бастапқыда келгенде шыны керек қатты обал жұдым. Мені қалай қабылдайды деп ойладым. Уақыт өте бәрімен тіл табысып кеттім. Анама мен өз қамқорлығын алған үшін алғысымды айтқым келеді, себебі ол болмаса мен балалар үйінде тұра беретін едім. Ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға бүгінгі таңда көптеген жағдайлар жасалуда. Аталмыш жоба елбасының тапсырмасы бойынша жүзеге асуда. Бүгінде отбасылық типтегі балалар үйі аймағымыздың санаулы бөліктерінде ғана бар. Ал Қарағанды қаласының әкімдігі барынша балалар үйінің тәрбиеленушілеріне қамқорлық танытып, материалдық жағдайларында ойластырып қойған. Білім бөлімінің мамандары бұл игі істердің тек бастамасы дейді. Бұл жобаны ары қаратай дамытып, мұндай балалар үйінің санын көбейту жоспарда бар екенін де айтып кетті. Сондай-ақ бұл балалардың жағдайы білім ордасы тарапында үнемі қадағалауда болады. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кәсіпкерлерге арналған «Я, сен экспорттай аласын» атты семинар өтті. Шараның басты мақсаты кәсіпкерлерге отандық өнімді шетелге шығарудың жаңа тәсілдерін ұсыну болып табылады. Кездесу барысында жергілікті өндірушілер қажетті ақпаратқа да қол жеткізді. Жиын Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігі мен аймақтық әкімшіліктің қолдауымен қазақстандық тауарларды ішкі нарыққа экспорттауда қолдау көрсету мемлекеттік бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Зудел компаниясы осы тектес бизнес-семинарларды еліміздің ірі қалаларында өткізеді екен. Жоспар бойынша ауқымды жиын Қазақстанның 20 шаһарында ұйымдастырылуы тиіс. Дәл осында семинар өткен Қарағанды осымен 15-ші қала болып отыр. Біз кез келген мәселелерді шешудің кешенді жолдарын ұсынамыз. Оның ішінде өнімді сату, тауарды сәйкестендіру жұмыстары да бар. Достық үйінде өткен бұл семинар жергілікті өндіруші компаниялардың 100-ден артық өкілінің басын қосты. Қарағанды облысының кәсіпкерлері өз өнімдерін шетелге 2010 жылы шығара бастаған. Содан бері бизнесмендер тауарларына деген сұраныстың артқанын айтады. Ал қиындықтар туындаса, Зудел компаниясының өкілдері мәселенің шешу жолдарын да қарастырып қойған. На этом семинаре как и государственная организация, так и частная организация. Бүгін Қазақстанда кәсіпкерлерге қолдау көрсетуге байланысты мәселелер айтылады. 2010 жылдан бастап Қарағанды облысының кәсіпкерлері өз өнімдерін шетелге шығарып, түрлі халықаралық көрме мен байқауларға қатысуда. Осы бағытта біз кәсіпкерлерге көмек көрсетуіміз керек. Бизнес-семинарда zudel.com онлайн халықаралық сауда алаңының қыр-сыры да айтылды. Ұйымдастырушылар бұл жоба өнімді экспорттап, жүзеге асырудың бірден-бір құралы екендігін түсіндірді. На этом семинаре мы рассказываем о всех инструментах навыки, это их экспортный оборот на этот период. Қарағанды өңірі Қазақстан бойынша ішкі өнім көлемімен 5-ші, ал тауарды шетелге экспорттаудан 4-ші орында тұр. Семинарда кәсіпкерлер бизнеске қатысты маңызды сұрақтарға жауапты алды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал суға шомылу маусымы басталғалы облысымызда 33 адамның суға бату фактісі тіркелген. Құтқарушылар 21 адамның өмірін ажалдан құтқарғанымен, қалған 12-сі көз жұмған. Айта кетерлігі су қоймаларында суға батып, қаза тапқандардың 9-ы балалар болып табылады. Қайғылы оқиғаларын алдын алу мақсатында облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері көпшілік шомылатын су орындарын аралап, рейд жұмысын жүргізді. Будьте осторожны на воде, не заплывайте за буйки. Жаз мезгілінің аптабыстығы тұрғындардың су қоймалары мен жағажайларға жиналған адамдардың сан артады. Сол себепті де суға түсу маусымы басталғалы құтқарушылардың жұмысы да еселене түседі. Төтеншеліктер көп жағдайда қайғылы оқиғаларға демалушылардың қарапайым сақтық ережелерін сақтамаулары әсер ететіндігін айтады. Көп деген жағдайда бізде суға кету кезінде алкогольді ішімдік ішу және мынау демалу кезінде қауіпсіздік ережесін сақтамау осындай шаралардың нәтижесінде суға кету оқиғалары тіркелген. Қазіргі таңда Қарағанды облысы бойынша бізде үлкен 7 су қоймасы бар. Ол Балқаш көлінде, Кеңгір, Шерубай, Нұра, сондай ақ Тапар, Теміртауда қаласындағы су қоймалары бар. Осы су қоймалардың барлығында біздің Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің суда құтқару қызметтері бекеттері бар. Біз тұрғындарға әлде болсын суда шомылу маусымы міне аяқталуға таман. Судың суығанына қарамастан бүгін міне көріп отырсыздар. Әлде болсын шомылуға адамдар келіп жатыр. Рейд барысында Абай ауданындағы су қоймаларында мобильді сигнал беру жүйесі іске қосылды. Шомылу маусымы басталғаннан бері 600-ге жуық су қоймаларын бақылауға алу мақсатында 1000-нан аса рейд шарасы өткізілді. Патруль барысында төтенше жағдайлар департаменті мамандарының демалушыларға судағы қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, ата-ана қарауынсыз жүрген балаларды анықтайды. Проведенная работа профилактическая дала свой эффект. Суға түсу маусымын бойынша біз бірнеше мәрте профилактикалық және ақпараттық рейд ұйымдастырдық. Демалыс орындарында құтқару бекеттері ұйымдастырылды. 61 құтқарушыны оқыту, біліктілігін арттыру шарасы өткізілді. Қарағанды облысы су қоймаларына алдын алу жұмыстары мен құтқарушылар ретінде 112 ерікті жұмысқа тартылып, 37 құтқару бекеті ұйымдастырылған. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын су қоймаларынан зардап шеккен адамдардың 70% құтқару бөлімдері жоқ, жасанды және қорғалмаған су қоймаларында шомылған. Анар Аманбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Скиф супермаркеттер желісі қала тұрғындарына жеңілдіктер ұсынады. Оңтүстік шығыс ауданының Язев көшесі 17 мекенжайы бойынша орналасқан дүкенде сапалы пышақтарда 60% жеңілдікпен сатып алатын мүмкіндік бар. Сондай-ақ аталмыш дүкендер желісі жаңа піскен ыстық нан өнімдерін сатады. Скиф дискаунт тұрғындардың сұранысына аз уақыттың ішінде ие болды. Өйткені 2016 жылдан бері халық игілігіне берілген дүкеннен азық-түлік өнімдерінен бастап тұрмыстық заттарға дейін арзан бағамен сатып алуға болады. Ерекше үлгіде безендірілген Скиф дүкенінің орналасқан жері де халыққа өте ыңғайлы. Айта кетейік, Скиф дүкендер желісі Қазақстандағы нарық бағасынан әлдеқайда төмендетілген сауда ошағы. У нас активная. Біздің дүкендерде өздеріңіз байқағандай бағалар өте төмен. Үнемі нарық құнынан төмен ұстауға тырысамыз. Өнімдерді тікелей тауар өндірушіден сатып алатын болғандықтан ондай мүмкіндігіміз бар. Әрине, сонысымен біз тұтынушыларды тартамыз. Оңтүстік шығыс ауданының тұрғыны Сматова Айгүл өзінің үйінің маңында бұрын соңды мұндай арзан супермаркеттің болмағанын айтады. Жасана бұдан арзан тек тегін беріледі дейді. Айгүлдің баласы мектептен шыға сала Скиф дүкеніне соқпай үйіне оралмайды екен. Сондай ақ Айгүл үнемі шайға ыстықтан сатып әкелетіндей көрінеді. Дүкен ашылған күннен бастап осы дүкенге ғана келіп сауда жасайтын болдым. Себебі мұндағы азық-түліктің бағасы басқа дүкендермен салыстырғанда өте арзан. Сондай-ақ бұл дүкендегі өнімдер әрдайым күн сайын жаңартылып тұрады. Менің балам да мектептен шыға сала дүкенге соғуды әдет қылып алған, ал ыстық тоқаштар мен нандарға келер болсақ маған өте ұнайды. Себебі мұнда нанның түр-түрін пісіреді. Қаламыздағы Скиф дүкендерінің бірінде 2000 теңгеге сауда жасасаңыз, орнына фишка береді. Артынша оны тапсырып, орнында мынадай Америка елінде өндірілген сапалы тұрмыстық пышақтардың бірін 60% жеңілдікпен сатып алатын мүмкіндік бар. Скиф Трейд дүкендерінде 2 апта сайын түрлі өнімдерге жеңілдік жасалып тұрады. Мұндағы қызмет сапасы да өте жоғары. Әрі бұл дүкенге келетін әр тұтынушы маңызды. Дүкендер желісі 1998 жылы негізін құрған. Бүгінде Скиф Трейд еліміздің 11 аймағында өз орын тауып үлгерген. Скиф Трейд дүкенінің Қазақстан бойынша 52 нүктесі бар. Ал басшылық тарапы бұл көрсеткішпен шектелмейміз деп отыр. Аяжан Ералқызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қыркүйек айының алғашқы үш күнінде тойланатын мұсылман қауымның қасиетті Құрбан айт мерекесі қарсаңында шаһарымыздағы мал сойылатын жерлер белгілі болды. Қалалық әкімдіктің хабарлауынша санитарлық талаптарды сақтау негізінде мереке күні құрбандық шалатын бірнеше орындар дайындалған. Атап айтқанда Бала Қажы мешітінде, Тұлпар Әмбебап сауда базарында, сондай-ақ жеке кәсіпкерлерге тиесілі Резник көшесі 18, Сәтбаев көшесі 204-2 және Складская көшесі 8-10 мекен жайларында мал сойға болады. Айта кетейік, мерекенің алғашқы күні, яғни 1 қыркүйек елімізде демалыс күні болып жарияланды. Сонымен қатар 1 қыркүйек Құрбан айт мерекесінің алғашқы күні Қарағанды облысының орталық мешіті және Қарағанды қаласының нөмірі 1 мешітінен Республика даңғылы 72-1 мекен жайындағы мал сою орнына 2 автобус тегін қатынайтын болады. Мал сою орнына баруға ниет еткендер ақысыз түрде жүріп тұра алады. Ардақтағайын 1 Қарағанды телеарнасының ұжымы барша қазақстандықтарды қасиетті Құрбан айт мерекесімен құттықтайды. Ал бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.